Барлықтарына сәлем, болашақ грант иегерлері. Көптен бері бізде тікелей эфир болмады, мен кешірім сұрағым келіп жатыр. Өйткені менде талдайтын материал болмады. Қазір бізде не талдаймыз? Бұл бізде су жаңа шыққан тест-центр орталығының үлгі ағылшын тілінен нұсқасы. Менде тағы бар, менде бөлек контекст курс, контекст нұсқа бар. И менде тағы да бар анау. Қалай даты? Атын қалдым ананы. Ағылшын тілінен тағы бір күрделі нұсқа. Оларды алдағы уақытта талдайтын боламыз. Бірінші бастар алдында біздің инстаграмға жазылсандар болады. UBT.English деп аталады. Мына жақта жаңа бөлек ақпарат. Телеграм, ютубқа сала алмайтын ақпарат. Көбіне мәтіндік нәрселер, халықаралық қатынастар, киім жайлы фразалық етістіктер, сөз тіркесі, грамматика терминдер, қыздарға арналған мамандықтар, грантқа қанша балл керек, мынадай кішкентай ұсақ түйек тақырыптар, міне ағылшын дүниежүзі тарихын тыңдап қандай универлерге түсуге болады деген сияқты. Плюс мына жақта бізде біздің телеграм канал бар, міне астында тұр. Бұл жақта файлдар, өйткені файлдар тек қана телеграмға салуға болады. Файлдар барлығы топтастырылып, жинастырылып қойған, осы телеграмда тапсаңдар болады. Плюс аудиотрансляциялар да бар. Өйткені оларды ютубпен анаған сала алмаймын, инстаграмға сала алмаймын. Әр әлеуметтік жүйенің өзінің бір қыры бар екен. Окей, кеттік, нұсқан бастайық. Appropriate variants, сәйкес келетін вариант дейді. Treatment with water. Water дегеніміз су. Сумен, treatment дегеніміз емдеу. Сумен емдеу. Массаж, herbalism, acupuncture, aromatherapy, hydro. Hydrotherapy болады. Неге? Hydro деген сөз, ол бізде су дегенді білдіреді. Су дегенді білдіреді. Гидроэлектростанциясы, су станциясы. Ол себепті и жауабы дұрыс. Массаж деген түсінікті ол қолмен. Herbalism деген шөппен. Herb деген шөп себебі. Acupuncture дегеніміз ине. Инелерді тығады, соны акупунктура деп айтады. Aromatherapy бұл бізде иіспен. Аромат. Иіспен терапия. Иіспен емдеу. Келесі, синоним for private. Private дегеніміз бізде жеке. Жеке дегеніміз міне би. Енді сендерге сұрақ, осын антонимін маған тауып беріңдер. А, Б, С, Д, А, С, Д, Е. Антонимі бізде public. Public дегеніміз халықтікі, барынікі. Private дегеніміз жеке бір адамдікі дегенді білдіреді. Қазір бәрі нормально болады. Да, все бәрі нормально болады. Келесі. The different ending. Точно бәрі нормально болады. Точно бәрі нормально болады. The different ending of the plural form. Көпше зат есі. Көпше түрінің ерекше аяқталуы. Wife-тің көпшесі wives. Safe-тікі saves. Wolves. V болады. Leaves болады. И knives болады. Knives болады. Сонда ерекшесі бізде saves. Saves осы. Жай ғана S бізде болады. Осы бізде ерекше болып тұр. Төрт. There is no for permission. Мында жоқ, мында жоқ қажеттілік сұрау үшін рұқсатты. Мында жоқ қажеттілік. There is no. Міне, біреу. Біреу. Сондықтан A ғате, needs, needs ғате, needs ғате. Түден кейін бізде кәдімге етістік болу керек. Сондықтан I жауабы да қате. Сондықтан B жауабы болады. There is no need. Қажеттілік жоқ. Сұрау үшін рұқсатты. Міне осындай жауап болады. 5. The USA teenagers vote at 18. Американдық жасөспірімдер дауыс береді 18-де. Сонда модальді етістік. Модальді етістіктен кейін to болмайды. A қате. Is болмайды, себебі teenagers көпше. Бұл жауабы қате. Can бола алады. Has болмайды, себебі көпше. Сондықтан have болу керек мына жақта. И көпше болғандықтан кейін M бола алмайды. M бізде I мен ғана жүреді. Сондықтан can жауабы ғана келіп тұр. You say teenagers can vote at 18. Алта, the odd word according to the part of speech. Part of speech дегеніміз не? Сөз табы. Зат есім, сын есім, етістік, сан есім, үстеу деген сияқты. Есімдік. Part of speech-қа бөлек сабақ бар. Мына YouTube каналға кіріңдер, потом плейлисты дегенге басыңдар, ашық сабақтар деген тұр. И ашық сабақтардың ішінде part of speech деген бар. Part of speech деген бар. Part of speech бізде қайсы болады? Так, journalist, зат есім, unfriendly, steel, ecology, зат есім, happiness, зат есім, environment, зат есім. Сонда ерекшесі бізде unfriendly. Жоқ, steel емес бұл. Unfriendly сын есім. LY-ді көріп, steel жүрін. Unfriendly сын есім. Міне осылай.
health is is болады мына жақта, өйткені health ше кеше а жауабы қате, б жауабы қате, д жауабы қате. Use it say, use it to say. Әрине use it to болады, сондықтан и жауабы қате. Бұл сонда ереже, қатып қалған сөз тіркесі use it to деген. Барлықтарын білулерің керексіне. Some. Some бізде болымды сөйлемдерде болады. А болмайды, с болмайды. А, неге б қате? Books бізде көпше. Сондықтан б жауабы да қате. There are міне болады, и болымсыз сөйлем болмайды. Бізде сам болғандықтан болымды сөйлем болу керек. Тоғыз, affirmative sentence. Affirmative дегеніңіз болымды сөйлем болып табылады. Болымды сөйлемді іздейік біз сендермен. Так, а, negative sentence. Б, negative sentence. С, сұраулы сөйлем. Д, сұраулы сөйлем. Мынау бізде special question, мынау бізде general question. Д, general question. Сондықтан и жауап бізде affirmative sentence болып табылады. Болымды сөйлем. Келесі он. The correct variant. He became famous for his theories of evolution and natural selection. Эволюция. Эволюция на кім айтты? Чарльз Дарвин. Би жауабы дұрыс. Appropriate variant. I don't want to go away. Міне, бізде и комплекс объект. Айтайын де қалдым ба. Бізде комплекс объект. Де комплекс объект бәрі тұр міне. Сондықтан мына жаққа бір нәрсе сонс деген сөз. Балалардың, а, балалардың деген жоқ. Мына жаққа не тұрады? Мына жақта бізде болады object pronoun. Бола алады object pronoun, немесе просто зат есім. Зат есім. Б да болмайды, с да болмайды. Міне, зат есім просто д. Міне, это of дегендер керек емес. Of, mof дегендер мағынасы бойынша келмейді. Сондықтан жай ғана зат есім болады. My son. The year. 1500. 1500 бізде. 1000 болу керек ада. 1500 болады, бей жауабы дұрыс. 1500, мына екі жауап бірдей вообще. Цеменді бірдей, соқтың екеуі да қате. Бірдей жауаптар әрқашында қате. Біз double O, OO, екеу бір нәрсе. 1500, 0 емес, 20. Соқтың екі жауабы да қате. И бей жауап қалады. Кейде мынандай шатастыратын сұрақтар келсе, қалған жауаптар логикалық түрде ойланамыз. Бірдей жауаптар бізде қате. 0 болмайды, 0-0 болу керек. Не осылай? Басымен ойлансақ болды. Келесі. How many бізде көпше. Көпше болғандықтан кейін бізде cups болу керек. И жауабы дұрыс cups. Similar meaning of the bold. Bold дегеніміз мына қатты, жуан қарамен жазылған сөздерді bold деп айтады. Ол сондай шрифт. Bold. Bold осы сөздің синонимін тап дейді. Similar meaning ұқсас мағынасы. Синоним. Не, а болады. Increase, көтерілу. Көтерілу, б болмайды, с болмайды, д болмайды, и болмайды. Міне көтерілді деген ол міне A жауабы. Gone up. Go up ол да көтерілу дегенді білдіреді. Каспер ойынды. Бұрында нұсқаталды ол пачка мен істеуші едім. Да қызық-қызық нұсқаларым болса, қызық нұсқаларым болса, мына маған анаған Инстаграмға жіберсеңдер болады. Инстаграмға жекеге жіберсеңдер болады. Қызықты нұсқаларым бар болса. Мен міндетті түрде осы YouTube-та талдаймын. Ұмытпаймыз. Так, infinitive is used without to, to, сіз. Қолданылатын комплекс объекті. Қашан комплекс объекті to, сіз сөйлемдер бізде болады. Жеті етістік. Жеті етістік кезінде. Ол міне бізде see. See соған кіреді. Like-тан кейін to, want-тан кейін to, expect-тан кейін to, love-тан кейін бізде to болады. Міне. See-дан кейін бізде to болмайды. Екінші condition. If I were a bird, баланс саны менде шешіп тастаса болатын аны. See жауабы дұрыс болады. Could. Баланс саны мен ғана шешіледі. Compulsory school in Britain is between. Міндетті мектеп Британияда нешеден нешеге дейін. Қанша еді? 16. Я, а жауап дұрыс. 5-тен 16-ға дейін міндетті мектеп. Міндетті мектеп деп айтады ондай, да. The correct compound noun. Compound дегеніміз күрделі, noun дегеніміз зат есім. Күрделі зат есім дегеніміз не? Ол бізде екі түбірден тұратын бір үлкен сөз. Мысал, кемпір, қосақ. Ол бізде compound noun болып табылады. Міне, а жауап дұрыс екен. Straw и berry. Мысалы болады. Jewelry түбір, chocolate түбір. Sweet berry екі бөлек сөз, а compound noun бұл бір сөз болу керек, бір сөз болу керек. Tomato бір түбір. Сондықтан олар қате. Straw
бір сөз berry, екінші сөз болып табылады. 19. Cardinal number. Cardinal дегеніміз кәдімгі сан. Ол бізде А жауабын етір. Бір реттік, ц реттік, д реттік, и реттік. David Copperfield for 2 weeks, but I haven't finished yet. Қарандар, сигнал сөз. For қашан, қашан, for 2 weeks. Қашан деген сұрақ арқылы біз анықтаймыз. Іс-әрекет қашан болды? 2 апта бойы. То есть, ол 2 апта бұрын басталды, и қазірге дейін сол адам оқып жатыр. Бұрында басталып, қазір именно, қазірге дейін болған нәрсе, ол бізде present perfect continuous. Кеше ғана неуралшыңа түсіндірдім осы. Кеше емес, среда күні. I have been reading. Сонда мне осы D жауап дұрыс. I have been reading. Неге А жауап болмайды? I have read, бұрында оқыдым да, и әлі есімде дегенді білдіреді. А I have been reading, мен содан бері, бұрындан бері әлі оқып жүрмін дегенді білдіреді. Have read, бұрында оқыдым, и ол кітап әлі есімде. Не осылай. А I read, мне И жауабы I read, ол мен оқыдым да, болды. Мен оқыдым, болды. Так, контекстке келдік ақырындап. Контекст сұрақтар алдында. Естеріне түсірейін, контекст курс нейроағылшынның сыйлығы болып табылады. Бөлек контекст курс бар. Мына мәтіндер жеңіл, мен мынадан күрделі мәтіндерді берем контекст курста. И ол жақта мына мәтіндер содан кейін жіп жеңіл ойыншық болып қалады. Өйткені күрделі мәтіндермен жұмыс істеуді үйрену керек, сол кезде мына мәтіндер жіп жеңіл болады. Other countries sent, басқа мемлекеттер жіберді Гаитиға, бір нәрсе жіберді Гаитиге. Не жіберді Гаитиге? Қояды соны қарайық. Іздейік соны. Уақыт құртам осы. А, міне. Countries around the world. Міне басқа мемлекеттер. To send help to Haiti. Help. Көмек жіберді. Көмек, бізде aid. Aid және help, екеу синонимда сөз. Екеу да көмек дегенді білдіреді. И жауап бізде дұрыс. Келесі сұрақ. How many people suffered after the earthquake? Қанша адам жер сілкінісінен кейін зардап шекті? Таяқ жеттейін деп қолдың ба? Қанша адам? Қанша адам? А, міне. Up to 3 million people have been affected. Так, дұрыс ба? Міне, earthquake. Міне, earthquake. Міне, кетті, жер сілкінісін сипаттау кетіп жатыр. И 3 миллионға, 3 миллионға up to. 3 миллионға дейін. Before of 3 million. Или no more than. А, no more than. И жауап дұрыс. No more than. 3 миллионнан көп емес. 3 миллионнан көп емес, иә. И жауабы де дұрыс. Келесі. Follows after the earthquake. Бір нәрсе жер сілкінісінен кейін болды. Не болды жер сілкінісінен кейін? Соны оқиық. Уаманалар. Мә, таяқ жейтін адам менен. Келесі. Так, жалғастыра берейік. Шошып кеттім ғой. Including the present past and future. Ұмыт қалдым осы сұрақ. Жер сілкінісінен кейін не болды? Так. Жер сілкінісінен кейін міне ғимараттар сынды, президент сарайы сынды, біркен ұйымдар квартирасы сынды, бәрі сынды. Сондықтан жер сілкінісінен кейін не болды? The damage, бұзылу болды. И жауап дұрыс. Haiti is known one of the... Haiti бұл қандай ел дейді? Жаңа көрдімнің жауабын мен. Міне, Haiti is one of the, міне, сөзбе сөз тұр, one of the poorest countries in the world. Poorest countries in the world. И жауап бізде дұрыс. Compound word. Жаңа күрделі зат есім, ол бізде earthquake.
Неди жауы дұрыс бізде. Earthquake. Келесі. Irregular plural form. Все, осы мен мәтін бітті. Ерекше көпше түрі. Goose-дікі geese, woman-дікі women, и men-дікі men. Men-дікі men. Қалған бәрі S. Peoples, pupils, кешімше. Pupils, rooms, bags, books, pens. Мына үшеуінікі ерекше. Comparative adjective. Салыстырмалы сын есімдер. Ол бізде more болады. Немесе er болады. Немесе er болады. Ол бізде be болады bigger. Ол бізде g болады taller. Бұрын тақы қалып кеттім ау. Жоқ. Асында тұр екен. Ол бізде lower болады. Міне er. Осылар салыстырмалы. Идиома, мың жылы бойы келіп жүрген идиома, тағы каждый тестте келеді. Blow your own trumpet. Blow your own trumpet. This year her salary has. Осы жылы оның жалақысы has. Has-тан кейін етістік үш болу керек, естеріне түсірейін. Has gone up, өсті. И increased, өсті. Go up болмайды, gone болу керек, used болу керек. Use it болу керек, gun болу керек а жауабында, G жауабында gun болу керек біріншіден, и run out деген бітті. Жалақы, мен білмеймін на сы жауабы келемін, но мен ойымша сы жауабы келмейді, но мағынасы бойынша келе алады. Мысалы, аударпен сенек, осы жылы оның жалақысы бітіп қалды. Ну, жалақы бітті деп айтпайды ешкім. Ақшасы бітті деп айтады, жалақы бітпейді. Соқтан C жауабы да дұрыс емес. Мағынасы бойынша келмейді, да, бізде C. А так, B және H бізде дұрыс. Correct sentence. Жауабы артикль болмайды. Көпше мен артикль болмайды. Girls көпше мына жақта are болуы керек бұда. Цы дұрыс. Bottles are бәрі дұрыс. Дұда. Дұда бәрі дұрыс. Бояп жіберейін. Дұда бәрі дұрыс. Cheese бізде саналмайды. Саналмайтын зат есімдер жекеше. Dictionaries бізде көпше мына жақта are болуы керек. F-та. G дұрыс. H-та is болмайды. Is болмайды. Себебі apples көпше. Мына жақта R болу керек. R болу. S, D, G. S, D, G осы үшеуі дұрыс. I have already got used to. Get used to. Be used to-дан кейін бізде не болады? Наған... Короче, бір жақта мен ашық сабақ түсірдім осыған байланысты. Интернетте тұр ол бір жақта. Осы каналда емес, басқа каналда. Короче, get used to, be used to-дан кейін бізде герунди болады. Зат есім болады, нақты айтқанда. Етістікті зат есім ету үшін біз оны герунди етуіміз керек. Біз оны ing қосуымыз керек. Сонда бізде герунди болу керек. Сонда ди жауабы ғана дұрыс. Ди жауабы ғана дұрыс. Артық күрделі зат есім. Ну, көріп тұрмыз, нам барлығы дефиспен жазылған. Мынау А және F дефистары жоқ. Осы себепті осы екеуі артық. Осы қарапайым сұрақ. Кішкене шошытатын сұрақ, өйткені мынаны ешқайдан айтпайды мынандай нәрсені. Ну, кішкене басымызды қосамыз. Немесе осы канал, жалпы мен осы каналда барлық біртүрлі қуып кеткен сұрақтардың бәрін талдадым. Әр нұсқа талдауда бір, ары кетсе екі сұрақ бар қуып кеткен. Осы каналда бар, осы каналда бір шамамен 100 нұсқа талдау бар. Герунди. Герунди бар сұрақ. Герунди дегеніміз не? Ол етістік ing. Не деген сұраққа жауап беру керек? Не? Жазылмай жатыр. Не деген сұраққа жауап беру керек? А бізде continuous. Б бізде герунди. Ц бізде не? Кездесу. Герунди. Не? Пул. Қандай пул? Қандай пул? Swimming pool. Күте тұрақ, мұна ИИ герунди, мұна мен өмші сын есім. Иә, дұрыс мұне мұнау герунди, шылаудан кейін міндетті де герунди, иә. Мұнау қандай пул, swimming pool. Бұл анау, participle 1 сын есім болып тұр. Continuous. И H-та ешқандай герунди ештеңе жоқ. Anything бір сөз, evening бір сөз. Сонда BCF, BCF. БЦФ па? БЦФ я осы жүрдіп. Но күшкен күрделі сұрақ екен. Так. Бөлек. General question. General question дегеніміз не? Шақтардың сұрақтар. Or,
alternative question, where special question, міне це болады, what special question, e tag question, f general question, g special question, h special question. Сонда c, f бізде екеу болып табылады. A or болғандықтан бұл бізде alternative question болып табылады. Соңғы біздің сұрағымыз пассивой. Пассивой дегеніміз не? Болу плюс етістігіш. Бәрін айта берем прямой эфирде. Міне, болу етістігіш. F. A-дан бастайық тұрсақ. A-да болу етістігіш жоқ. Бұда болу бар етістігіш жоқ. C-да болу да жоқ, етістігіш та жоқ. Д-да болу бар, но етістігіш жоқ. И-да болу жоқ. F-та болу бар, етістігіш бар. F дұрыс. G-да жоқ. H-та болу да жоқ, етістігіш та жоқ. H жауап бізде болмайды. H жауап бізде болмайды. Міне осылай, міне осылай. Бізде осымен аяқталды. Бұл бізде нұсқа. Сұрақтар болса, комментарияға жазып жіберіңдер. Өтініш. Егер нұсқа талдау ұнаса, алғысты болсаңдар, лайк және комментарий. Бұл мен үшін өте приятна нәрсе, сендердің комментарийлерді оқыған. Плюс, бізде жалпы әр айдың 18-20 жұлдызында нейро ағылшын курсы басталады. Нейро ағылшын курсында біз 45 күнде барлық ағылшын тақырыптарын өтіп шығамыз. 45 күнде бір ақ рет өтесіңдер болды. Бағасы 9900 теңге. Все. Төменде жазсаңдар болады. Төменде емес. Мысалы, қайда жазсаңдар болады? Міне, толық ақпарат міне бізде тұр. Міне, Инстаграмда. Инстаграмда міне пост тұр. Игра в кальмара деген. Міне, 45 күнде 45 балл аламыз. Сонда бағасы 9900 теңге ғой. Сонда 220 теңге бір күнге шығады. Түсінесің бе? Бүкіл тақырып өтеміз. Плюс барлық нейро ағылшын үй жұмысын бітіргендерге контекст курс сыйлыққа. Контекст курсты бітіресің, бүкіл контекст база сұрақтарын саған сыйлыққа беремін. И плюс, потом контекст курсы бітіргеннен кейін, контекст сұрақтар базасын берем, и тест жасаушылардың грамматика кітабы бар. Соны да сыйлыққа берем. Сонда сендер бір ақ рет төлем жасайсыңдар, бүкіл бәрін өтіп тастайсыңдар, үй жұмысын істейсіңдер, контекст курсты сыйлыққа аласыңдар, контекст курсты бітіресіңдер, контекст базасын аласыңдар, тест жасаушылардың кітабын аласыңдар. Бұл реально тест жасаушылардың кітабы. Олар бастарынан ойлап таппайды сұрақтарды. Сол екі нәрсе, осының бәрін бітіресіңдер, все 45-нен 45, просто гарантия. Ну, 44 дейікші, ары кетсе, бастарын ауырып қалды, 44 аласынан ары кетсе ше. Ну, менің ойымша 45-нен 45-нен бұл гарантия болып қалады. Болды. И осының бәрінің бағасы 9900 теңге. Міне осы, сөз айтып кетейін сендерге. Жазып алған кезде инстаға жазсаңдар болады. Міне, ОБТ English деп тұр, осы инстаға жазсаңдар болады. Немесе WhatsApp бар, сендерге WhatsApp көрсетейін. ТУБТ ағылшын. Так, мен жазайын. Міне. Немесе міне WhatsApp тұр. Міне, мына каналдың шекесінде WhatsApp тұр. Осы WhatsApp-қа жазсаңдар болады. Все болады. Нейро ағылшын деп жазсаңдар болады. Мен барлық ақпаратты сразу жіберем. Толық ақпаратты сендерге жіберем. Сабақ қалай өтеді? Қайта сабақ, пробный сабақ. Қай уақыттарда болады, не өтеміз, не айтамыз, барлығы бізде тұр. Окей, рахмет сендерге, осымен бітірейік та, сау болайық.